Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Еуразиялық экономикалық одақ құруда қол жеткізілген бәтуа тараптардың барлығының көңілінен шыққандығын айтты. Мемлекет басшысы келісімде халықаралық ұйымдарға тән барлық негізгі аспектілердің қамтылып, мемлекеттердің тәуелсіз теңдігі, аумақтық біртұтастық принциптері мен одаққа мүше мемлекеттердің саяси құрылымының ерекшеліктері көрсетілетінін атап өтті. Мы с президентами России, Беларуси. Бүгінгі біздің кездесуімізбен отырыстың Қазақстан, Ресей және Беларусь елінің болашағы үшін маңызы өте зор. Біз Еуразиялық экономикалық одақ құру туралы келісімді әзірлеу кезінде ауқымды жұмыстар атқардық. Оған қол қою Еуразиялық кеңістіктегі елдер дамудың жаңа сапалы кезеңіне шыққан білдіреді. Келісім жан-жақты қарастырылған, сауатты және біздің мемлекеттеріміздің мүдделері ескеріліп жасалған. Өте үлкен жұмыс атқарылды. Қол жеткізілген пәтуа тараптардың барлығының көңілінен шықты. Ресей президенті Владимир Путин бүгінгі қол қою рәсімінің Қазақстан астанасында өтуін ерекшелікке балады. Еуразиялық экономикалық одақ идеясының бастауында Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тұрғанын, бұл идеяны 1994 жылы Мәскеу мемлекеттік университетінде көтергендігін айтты. Ресей басшысы үштік елдің географиялық жағдайы тек аймақтық қана емес, сондай-ақ жаһандық маңыздағы көлік логистикалық бағыттарын құруға, Еуропа мен Азияның ауқымды сауда ағымын байланыстыруға мүмкіндік беретіндігін атады. Процесс начался, вы уже знаете об этом, с 1994 года. Бүгінгі қол қою рәсімінің Қазақстан астанасында өтуі бекер емес, өйткені Еуразиялық экономикалық одақ идеясының бастауында Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тұр. Ол бұл идеяны 1994 жылы Мәскеу мемлекеттік университетінде көтерген болатын. Бүгінде біз бірге экономикалық дамудың қуатты, тартымды орталығын 170 миллионнан астам адамды біріктіретін ірі аймақтық нарықты құрудамыз. Біздің одақ табиғи ресурстардың, соның ішінде энергетикалық ресурстардың мол қорына ие. Сондай-ақ Беларусь Республикасының президенті Александр Лукашенко үштіктің еуразиялық экономикалық одақ құруға саналы түрде келгендігін айтты. Ол одақ аясында барлық тараптар анағұрлым тиімді келісімдерге қол жеткізе алатынын алға тарта отырып, келісімдерді әрі қарай жақсарта түсуге мүмкіндіктің мол екендігін жеткізді. Әрбір қадамымыз оңай болмады, бірақ біз басты мақсат адамдардың татулықта өмір сүргенін, мемлекеттердің дамуы мен нығаюы ынтымақтастыққа негізделгеніне сенімді болуын көздедік. Өмір біздің дұрыс жол таңдағанымызды көрсетіп отыр. Бүгін Еуразиялық экономикалық одақ құрудың қорытынды кезеңіне жеттік.